Жезқазғанда өткен жиында ғалымдар атом энергетикасының артықшылығын талқылады. Яғни күрделі энергетикалық нысанның экологияға әсері мен экономикаға тигізер пайдасын қарастырды. Сондай-ақ отандық энергетика саласын әлемдік үрдістермен салыстыра отырып, талдау жасады. Қазір елімізде тұрақты энергия көзі қажет, ал электр қуаты тапшы кезде ешкімге тәуелді болмау аса маңызды. Табиғи ресурстар өмір бойы шексіз емес. Олар таусылған кезде халықтың жаңағы еліміздің болашағының қалай болатындығын ойлауымыз керек. Сол себепті бұл атом электр станциясын салуға мен қарсы емеспін. Атом электр станциясы деген өте күрделі құрылыс. Бұл өте керекті біздің Қазақстан үшін. Себебі біз өзіміздің Қазақстанда болмаса басқа біз елге қарап отыруға қазіргі жағдайда мүмкіндік жоқ. Сондықтан жастарды шақыру керек, білімді жастар келу керек, яғни оны оқыту керек.